күміс ә, аргенум атомдарының құрамын тап дейді бірінші протондар санын табайық протондар саны бізде реттік нөмірге тең болатын тұғын кез келген бір элемент берілген болса оның ә, зеті және атомдық массасы реттік нөмірмен мен атомдық массасы болады протондар саны зетке тең болады электрондар саны зетке тең болады нейтрондар саны а минус zке тең болады ал нуклондар нуклондар нуклондардың өзі Аға ға тең болады бір екі үш төрт бірінші болып протондар санын табайық біздің есеп бойынша протондар 47 жетіге тең электрондар қырық жетіге тең нейтрондар нейтрондар алпыс бірге тең нуклондар Нұклондар 108-ге тен. Осы варианттарды іздеп көреміз, дұрысын беліліп кете береміз. Бірінші А вариантына ғарай, 47 протон, 47 электрон, 108 нұклон. Жауап дұрыс. 108 протон қате, 47 протон дұрыс, 61 электрон қате, 61 протон қате, 47 протон, 47 электрон, 94 нейтрон қате, 108 нуклон дұрыс, 61 электрон қате, 13 протон қате, 47 протон, 47 электрон, 61 нейтрон дұрыс. Дұрыс шауаптар амен аш болды болды.